Рахмантан, урматтуу биздин гүл сүйүүчү гүлкү ырмандары. Бүгүн 24 май 2022 жыл. Жалпыңыздарга кутман таң. Бүгүнкү видеодо биз толук биздин өстүрүп аткан гүлдөрүбүз, короо жайымдагы күнөсканадагы бардык гүлдөр боюнча видео обзор болмокчу. Май айынын аягына биздин гүлдөр кандай болуп гүлдөдү. Өзүмчө жанаттан бери ойлонуп көрүп, видеонун атыны кандай деп койсом деп дагы ойума кетти. Анан видео тартуу үчүн дагы убакыт бөлүү керек. Бүгүнкү видеодо мен канча жылдан бери өзүм чогулткан коллекциямдагы сорттор боюнча толук бардык видеодо камтыганга аракет кылайын. Көпчүлүгү суроо беришет: эже, эмнеге вставкаларга катышпайсыз, эмнеге вставкаларга чыгасызбы, чыкпайсызбы деген көп убактарда суроолор болот. Анан бүгүн ошол сөздөр эсиме түшүп кетти гүлдөрүмдү карап туруп. Биз 9 кыз, 3 уулбуз үй бүлөдө. Анан атам көпчүлүк мындай жакшылыктарда ырдап койчу жайы бар. Анан атам үйгө конуктор чогулганда, же болбосо бир тойлорго барып калса, жакшылыктарга барып калса, жаш кезинен ырдап жүргөн үчүн атам аккордеон чертип, Рыспай Абдыкадыровтар менен биргеликте биздин үйгө дагы келишип, ырдашып отурган күндөрү болгон. Анан ар кандай кароо конкурстардын жеңүүчүсү да болуп, ардак грамота дипломдору да бар атам. Ошондуктан атам көпчүлүк жерлерге барып калса, тааныш, тууган уруктарга барып калса, анан үйгө коноктор келип калганда эле ошо кызым көп дегенсип, сан жагынан жетпесек да сап болско ээй, өзүбүзчө бир бригада бололу деп ушулорду көп ырдачу. Анан мен дагы ошолорду азыр эсиме түшүрүп, жана выставкаларга чыкпайсызбы дегендерге, сан жагынан жетпесем дагы өзүм өстүргөн гүлдөрүм өзүмчө бир выставка болуп калды окшойт. Анан бүгүнкү видеомду мен сиздер үчүн күлкүлүү болушу мүмкүн, сиздерге мага деле бир аз теманы өзгөртүп, мен видео выставка деп атын коюуну туура көрдүм. Мынакей биздин видео выставкабыз башталды. Менин короомдогу гүлдөр, бул баягы чоң бугенвилия гүлүм. Кышы менен гүлдөп турган, азыр эми мондай кылып жаңы бутондорду кармап жаңыдан гүлдөп алдым да. Булардын баардыгы гүлдөйт, могул жаңы бутон кармап атат булардын баардыгы. Мынакей булар гүлдөсө жалбырап көрүнбөй, полный гүл болуп калат. Ага чейин башка гүлдөрүм гүлдөп бүтүп калат экен. Ошондуктан азыр убакыт сааттап сиздерге ушундай видео выставканы баштадык. Бул жакта менин клематистерим гүлдөдү, сонун болуп. Ангел сорттор, клематистер. Мунун канализационный трубада дагы жана отургузган гүлдөрүбүз бутон кармап гүлдөө алдында турат. Булар да гүлдөсө сонун болот. Бул жакта плюш пеларгонияларыбыз, мынакей баары сорттору. Плюш пеларгониянын бизде 40 түрү болду. Баары ушундай сонун.
Квастикаға оқшып күлдіген номер бірінші номердегі плюш пеларгония. Бұл номер 36-ші номердегі роза будны плюш елесіне пеларгония. Ай-ай, гүлі крупный, башы дағы чоң болаткен. Анан компактный. Сон. Біздің үйіз жолдың бойы олған үшін ай-ай машина көп. Ары бері өткен ұшын үшін қаншалық әртерек видео тартайын десең да бары бер, ары бері жүрген машина көп. Мінекей ол да номер 36. Ешігі астым, кіре беріш бұл жер. Плюштар менен, плюш күнді дағы көлек өні дәлі андай ұхот талап қолбаған күлдің қатарына кіргендіктен жаңы күл өстірушілерге плюш елесіне пеларгониялардан алып, ұшындай тапчандарға қоры жайдың кіре беріштеріне мұндай үлгіштер жасап, мен ұшында қылып үліп қойсыңыздар болып сіздер ділі. Арғандай түрі бар. Өзінші қос, арбер сорт. Бұл номер 20-ші. Бак Вива Каролина. Климатистерді асон күлді өді. Жерде. Күлдердің ханшасы роза. Өз көчі өмі дағы. Жүріңіздер емін батырақ тартайлы сөйі уақыт. Видеосы ұзағып кетпесін. Тартшы күлдер өз көп. Ипамия батат. Бұл да әмпеліне ол түшуді. Жена 40 литр едішке отырғызғаныз. Үшіндай ол өз қалды. Плектрандус әмпеліне бұл да ұзары. Бұл жерді калеус. Бұл дағы өңі соңы. Гүн нұрына дағы да өңі соңын болып, құлпыраттылар. Бұл жақта дағы жанағындай труба, канализационы труба. Бұл жақта олсо, мұндай вегетативный сорто, гелем гүлдеп көчі өле үлгері. Бұл жақта олсо, алиандрлар гүлді алдында тұрады бұтон қармап. Алиандардың варигатный сорттору. Бұлар дағы үлдіңдеп бұтон қармауды. Алиандардың дағы бізде 8-9 түрі бар. Метросидерастар. Бұл жерде калистимон. Үлдіңдеп бұтон қармауды. Калистимондың дағы 2 түрі бар. Мелкалесіне бар. Ана күріпналесіне бар. Жалбыраға біра күріпне олғаны. Бүгін білияным болсы, бізде 40-қа жақын сорт олды. Бұйылқы жылда дағы жаңы сортторды алдырдым. Бұйырса, бұл азық құрудығы. Үшінші этажылыз, күн өзқана болмайлы, бүгін білияның күлдері. Видеоның аяғында үшінші этажылызға шығамыз. Бұл бүгін білиялар емі күлдейді. Бұл крупналесный пеларгония, номер 18. Ай-ай, гүлі мұнды крупный олып. Мұның дағы, мұл жерді, чоңы. Бұл деген, 16-17 литр етішті отырады чоң.
баштары крупный. Бұл жақта Королевский пеларгония номер 7. Идешін чоңойтып, жақшы уход қылсаңыздар ле, мұнды олып, гүлдеріңіздер чоңойып, гүлдейт. Бұлдағы 7 литро идешті отырады. Аргератумдар гүлдей алдында. Бұлдағы капрезіне емес гүлдердің қатарына керет. Жазы бойы гүлдей берет. Аргератумдың түрі. Вегетативный сорттор бұлардағы аргератум. Мұнды қылып, бір-екі түрін бір едішке отырғызсаңыздар, ол чоңырақ едіш болсы. Бұл жерде бұлар менде 6-7 литро едішті отырады. Бір едіште бірден әлетіп, үшінде қылып, соның қоғыстық тартулайды. Бұл жақты болсы петуниаларыз. Бізде көмінші гүлдеріз вегетативный сорттор. Урықтан өстірілбейт, вегетативный сорт дегеніңіз емне дешіп көпчілік сұрау өрет. Вегетативный дегендер мауке. Урықтан мұндай қоғыз сорттор чықпайды. Пачкан сұртында соң-соң сүреттерді тартып қойшат, урықта бірақ өстіріп келсен андай чықпайды. Анан бұл едіште, бір едіште бірден көчет, бұл өзі фармировка болып, өзі үшінде болып қоғыз күлде өрет. Вегетативный сорт көпчілдіққа керет, күзінде черенковат етіп, азырды ле черенковат етіп, запас қармасаңыздар болот, бұны дайма. Звездная сериялары бұлар. Звездная неба деген бар, ледяное небасы мұл көк. Анан бұл қызылы дағы. Ақырк күндері жаған чачын көп болды. Бұл болсо, Пак Вива Каролина. Плюшелесный пеларгония. Мұны дәлі плюшелесный пеларгонияны дәлі көп жыл жақшы қаралған олсы. Ошынты фармировка беріп, жақшы бақсаңыздар. Оке, едеші 15 литро едешті отырат, чоң чақада. Анан топырағы жақшы тандалып, жақшы бағы өстірсеңіздер, ошындай олып. Бір іле гүліңіздер, бір ғанча бұтон қармап, соның гүлдейді. Бұл жақта дағы ошол. Зональный герандың номер 39-ші номердегісі. Өте бойына бейік кетпейді, бірақ гүлдері компактный, крупный. Анан өңі дағы соны. Бұл жағымызда дағы петуниялар. Калибраха. Олдағы жаңыз сұртты пеларгонияларымдың бері. Зональный дауылбойт, плюш дауылбойт, екен ортасындағы гибридный сұрттор. Бұл болса дурантым. Мұның да едішіні 10 күн башта қотордым. Айвай чоң едіш, 20 литро едішке қотордым. Топырағы қалбай қалған екен. Бұлдағы күзге қарай соның болып гүлдеп береді. Бұл жерді олсо, мені сүйікті бегонияларымның бері тұрады. Номер 49-ші номердегі бегоням. Мінекей. Чоң едіште. Гүлдері да крупный. Қанчалаған бұтондорды қармап тұрады тағы гүлдейім деп. Әрбір гүлге таза ауа, тура, тұрған жері тура қойылса, суының норма өлчімді қойсаңыздар, соң болып гүлдейді. Ай-ай, гүлі крупный. Едіші, 5-6 литро едіште, астында полный. Бұтақтары көп, ай-ай, гүлдейім деп тұрған. Бұл жақтарда дағы герандарыз. Бұл болсы Бургмансия варигатный пестрый. Бургмансияның дағы бізде 10 шақырым түрі бар. Махровый сорттору, түрді өңі бар, простой сорттору. Бургмансияның сарысы, бұл персик махровый, кремовый махровый, розовый махровый, қызыл махровый бар. Анан
оранжевый махровый сорттор бар, ақ простой сорттор бар. Брукмансианда түрі көп. Мінекей плюш елесіне пеларгониялармыз. Өзінчілік қоздық. Бұл болса кеше 5-6 күн башта мен 10 күн сайын профилактика жасайым. 10 күн бол болса дағы 15 күнде сөзсіз профилактика жасайым. Ақырқы жолы кем майк менен жасағанбыз. Дары чашқан екен, оны түпчетіндегі гүлдеріні біраз құйқалайды күнгі. Аны үзіп салса олып, бұл жақта бұтондору гүлдей ерет қайры. А гүліне қызығып, дары чашқылыз келбесе, бардық гүлден айрылышыз мүмкін. Мінекі рококко гүлдеп тұрат бұл жақта дағы. Бұл дағы шоу дары чашқаннан кейін четін күйгізген. Бірок башқа жағынан мүнчө бұтон қармап тұрады. Мінекі рококко, бұл петунян үстіні. Бұл қалтыр. Петуня бередіште екі үн. Мінекі рококоз. Сартовый пеларгониялар ұздағы үшінші қаватты. Теплицан анадағы видеоның аяғында көргөсөбүз. Королевская ангел. Бұл дағы мұнды чоң едіште отырады. Формировка берсеңіздер, бұл да ай-ай өзінші қоз. Мұнды капризный емес, жеңіл өсуші гүлдір. Ипамияндағы бір сорты, қара қочқыл өңі. Ампеліне ол өсуді. Бұл жақта вербен аларыз. Абрескадан кейін жаңы гүлдемдеп тұрады. Мінекі плюш пеларгонияларыздағы. Өтіңіздер гүлдері қандай қос. Мінекі. Номер 36 розабудный. Қара қочқыл өңдері. Ар бір гүлдің өзінше қоздығы бар. Гвоздика ұшып гүлдейді. Бұл жақта шум көбейіп кетті ұқсайды. Ары бері өткен машинелер. Бұл жақта ертерек жылайлы. Жолдың бойы болған үшін. Лабелия, ақ лабелия менен фуксияны бірге отырғыз болған. Фуксияндағы бізге 40-тай түрі бар. Фуксияндағы өзінің емесіне бар ағыз азыр. Жүріңіздер, үйдің артындағы гүлдерге өтелі. Бұл жақта шым көбейіп кетті. Вербена. Львиный зев ампельный. Вербенан түрлері. Вербенандағы 10-10 ашық. 14-15 түрі бар. Анютине глазки. Бұл ампельный сорт. Бұл дағы вегетативный сорт. Гвоздика. Королевская. Бұл дағы... Редкий экзотический гүлге кирет, гүлдейм деп турат бул дагы. Огненное дерево деп коет экен. Бул дагы гүлдөсү сонун болот. Бул дагы Кыргызстанда жок сейрек гүлдөрдүн бири. Мына менин дагы бир композициям. Чоң жана кызыл эдиштеги. Вербена. Ипомея золотистый. Она не помеянын темный кочку каратистый усы. Бұл осы калеус. Бары бір чон 40 литрой дешті отырады. Нол болса жанағы канализационный трубадағы отырғызған гүлдеріз алды, гүлдей баштады. Егер ешік астыңыздарда жер тар болса, ұшындай канализационный трубаларға дәлі гүл өстірсеңіздер болырды. Герань, зональник герань.
бұл өте дәлі ұзарып кетпей, компактный, гүлі да соң болып. Өскен сайын, но канализацион труба екені жағылып қалады. Анан жеңіл өсті гүлдің қатарына береді. Бругманса. Бүгін вилия дегенім. Сырттағы машиналардың үніне мен дағы сөзім. Ойым аласып қалады. Бругманс бугенвильяның номер 12-ші номердегі гүлі. Мінекі башында ақ болып гүлдейді, анан күнгі шыққанда осындай олып өмін өзгөрттейді. Бугенвильялардың гүлді өсі дағы тұрған жеріне, условияға қарайды. Жазында бөлік, қышында бөлік, мұныңды күні сұқта башқа болып өмін өзгөрттейді. Бұл жақта менен малачайларым. Малачайдың түркін түсті сорттору. Бұларды дағы жақында мұндай қылып қырықтың баштарын абреска қылып барыны. Форма берсең мұндай олып қапталдарынан чығып, пүшіне олып бұлардағы, мұл қырқылғаннан кейін. Мұл дағы қырқылғаннан кейін ке, бұтақтарын көйті атқандағысы. Мұл жерде өзгөчө варигатный сорты. Көптен бері ізде бараң жеткен сортым. Биылғы жылда аябай көп сорт шоғылттым. Ошылордың бері варигатный малачай. Мінекі башының ілі қырқып қойсаңыздар, жалбырағы жоқ қалса да қапталдарынан мұндай болу өсіп шығады бақ ойлер. Бардық әлі гүлді, өшінтіп қырқып тұрған жақшы. Бұл видеодан кейін бары сұрашады, малачай бар бұл сатыққа деп жоқ, азырынша жоқ сатыққа күзге қарай олады, бұйырса. Бірок көп шықпайды, бұлардан бірден, екіден ғана көчет шығады. Тайский сорттор, Тайландтан келген, Россиядан, ар тараптан шоғылтылған сорттор, сарты бойлор. Ошондықтан бұлардан азырынша өздері жаш көчет болғандықтан, Мани-мани деген сорт мұны, мелкий бірок сон. Анан кейрелер миллионер деп та қойшат бұл сортты, әргім арғанды атменен. Ар бір гүлдің өзінің қоғыздығы бар. Бұлар емелі гүлді баштады, дағы бұйырса қоғыздықтар алды да. Азырынша сатыққа жоқ, бұйырса күзге болады, көп болбайды, бірден екіден ғана. Тайский сорттордың басы да қымбат, балу. Мен дайым айтам, көпшілігілі сіздің гүлдеріңіз қымбат екен дейді, ова менде гүлдер қымбат, себе мен өзім андан да 4-5 есе қымбат сатып алам. Ана мен да мен етім балашым керек, башқасы бар дегендей. Ошон үшін балу, бұйымдың барқы да балу болады. Фикус. Жақшы гүлдің басы дағы жақшы олады. Биденс. Бұл бал сияқты жұттанып, жел болғанды ешік асыларыңыз, қоруларыңыздар бал жұттанып тұрады. Бұл жаңа 40 литр едешімден бір өзі композиция. Калеус. Петуня, анан биденс, лабелия. Бірге композициял отырғызылған. Өйірса күзге чейін дағы соңын болып, бұл көрікке бөлін өт. Бұл жақты олсы, петуняның көчеттері азыр 100-ден болып, вегетативный сорттор, ақырқылары қалуда. Қалаушылар жетішіп қалсаңыздар болады. Вербенаның сорттору. Вербенаңда 14-15 сорты бар, 100-ден. Вербеналар. Анча-мынча калибрахалар қалды. Біраз петуниядан қалды, кейінгі сортторынан. 100-ден бұлардың бардығы. Бұл жақта королевская пеларгониялар. Королевская пеларгонияның дағы 60-тан ашуын сорты бар.
Мунун дагы чоңоюп эле калган көчөттөрү 200 болот. Гүлдөйм деп гүлдү аткандар. Санальный, ангел, плюш пеларгониялар. Ангел сорттор. На королевская мындай стакандагылары уже гүлдөп баштагандары 100 болот булар. 100 сомдон. Бул жакта өтүп кетейин дептирмин, аны тартпай. Мынакей чоң чакада брукмансия. Былтыр да гүлдөгөн көргөзгөм, кызыл махровый. 3 юбка болуп гүлдөйт. Мынакей мончо бутон кармап турат. Мунун баардыгы гүлдөсү кооздук али алдында. Муну дагы Сочиден заказ менен араң алдырган сортторумдун бири. Махровый сорттор 3-чү жылга барганда гүлдөйт чоңойгондо. Бул жакта үйдүн арты плюш пеларгониялар балдардын баарында. Асып өстүрүүгө жакшы. Бул жагында петунияларыбыз. Чинамон, крезитония, ледяное небо, да, крезитония. Кече бир жумадан берки катуу жаандан кийин жел болуп, катуу шамал менен кошо жааган жаандан кийин кээ бир петунияларыбыз тамыры козголуп соолуган экен. Могу бош турган жердеги петуниялар ошолор. Орду бош калды. Аларга дагы бул жакта чакандарын алып отургузуп коебуз. Бул жерде могу лобелия менен кошо отургузулган. Калибрахалар, петуниянын түрлөрү. Бул жакта плюш пеларгониялар көчөттөрү. Алар 150 стакандагы бутон кармап гүлдөө алдында. Бул бетинде болсо жанагы брукмансиянын көчөттөрү. 200-400 чейин сортуна карап. Кече жаанда жогорудан түшкөн жаандар жалбырагын тешип салыптыр катуу жаанда. Бул жакта дагы плюш пеларгониялар баары бутон кармап гүлдөө алдында. Лобелия ампельная. Бул дагы чоң идишке отургузуп койгон. Лобелия гүлү да жагат мага өзгөчө. Алардын баары мынакей. Королевская пеларгония жана 200 деп аткандарым булар болот. Баары өсүп чоңоюп калган мынакей. Баардыгы жакшы сорттор. Мынакей. Королевскаялар гүлдөдү көрөлөр. Мынакей. Мыналардын баардыгы. Бул жакта плюш пеларгониялар. Плюш пеларгониянын ар кандай түрү бар. Баардыгы сонун.
петунянын түрдүү сорттору. Эрте жаздан бери көп түрү сатылды. Эми калгандары булар. Жогоруда дагы мындай плюш пеларгонияларыбыз. Королевская. Болдыйда дагы мүмкүн королевская пеларгониянын кофейронный крупный сорттору. Биз күнөсканага жакындоодобуз. Агороддун баары гүл. Мирт. Мындагы кармап көрсөң 7 сонун жытканат. Кичиктери бар. Алиандрдын түрлөрү. Лантаналар, бругманса, бул дагы түйүп гүлдөйм деп турат. Бул простой эле, махро эмес, жөн эле персик бутондору. Калистимон, бул жакта бир аз стройкадан кийин. Краскалар чачылган, баягы күндө айткан. Клеродендрум Томпсона. Бул жакта болсо фуксияларыбыз сонун болуп гүлдөдү. Баштагы видеодо кыздар жазган экен, эже биздин фуксияларыбыз эмнеге гүлдөбөйт деп. Үй шартында жарык жетишсиз болгондуктан, жол болсо кышы менен гүлдү жакшы карабай, иммунитети слабый болсо дагы, анан эми жаз келди, буюрса мондай бактарактын астына жерде нымдуулук бар, жакын жерге койгула таза абага. Ар бир эле гүл адам сыяктуу таза абаны жактырат. Ошондуктан бактарактын астына ушундай нымдуулук бар жерге койгула. Ну, жаан чачындан дагы сонун керектүү пайдалуу жаандын суусу дагы. Бул дагы идиши аябай чоң идиште отурат, 7-8 литрой. Бир жагы жашына да карайт, кичинекей эле гүлдү алганда бир убакта эле ушундай болуп калбайт, буга жылдаган, чоңоюп калган чоң гүлдөр ушундай күчтүү болуп гүлү жакшы гүлдөп берет. Бул дагы мынакей идиши бир эле идиш. Мындай болуп гүлдөдү. Бул жакта дагы фуксиялар асылып турат. Фуксиянын дагы 40-тан ашуун сорту бар. Жогоруда болсо петунияларыбыз, калибрахалар. Жакта плюштар.
Агородта розаларын. Белоперония арасында кыстары кетейін. Фуксияны варигатный сорттору номер 39-чы номердеги. Настыгар. Мы жерде дагы крупного бачылган ак түстөгү фуксиялар. Саландра. Бул жакта лантаналар. Пацифлора гүлдөп өтүптүр. Бая күнү молор гүлдөп турган пацифлора. Аябай сонун өңдө гүлдөп турган. Бул жакта экзотический гүлдөрү көп түрлөрү. Көбү видеого кирбей калышы мүмкүн. А үстүндө болсо, моо идиштерде болсо эски нан үстүн деткаларын чыгардым. Кыркып жана дагы бул жакта калибрахалар бар. Анча-мынча крупный гүлдөгөн бегонияларды огородко чыгарып койдум. Бул же болсо абатылион ампельный сорт. Гүлдү өсү кыйын болду. Гүлүн көрө албай атам ушуну. Дагы бир көргөзөйүнчү ушул фуксияны. Бул жерде клеродендрум филиппинский гүлдөө алдында клеродендрум томсона, клеродендрум ньюклон варигатный, клеродендрум угандийский көк көпөлөк болуп гүлдөйт. Клеродендрум спесиозум деген кызыл болуп гүлдөйт. Бул болсо жанагы краска чачылган алаказия. А бул жакта болсо камелия кып-кызыл махрой болуп гүлдөйт. Буга да краска чачылган. Филодендрон мына жерде диплодениянын түрлөрү, махровый сорту бар. Кызыл, розовый, ар кандай өңү бар. Булар да краскадан кийин тийип турган убагы. Азырынча тура берсин эми. Кийинчерээк жалбырактардын ар бирин бөлөктөйм. Бул менин огородум. Бул жерде дагы мынакей фуксияларым. Баары чоң идиштерде мондой болуп төгүлүп гүлдөдү. Бир эле фуксия бир канча өңгө өтүп гүлдөйт. Мончо бутону турат. Али бул гүлдөсө дагы сонун болот. Бул дагы фуксия. Бул жака дагы фуксияларды чыгарам. Бул болсо жанагы жаңы күнөс кананын асты. Пернамен утеплять эткенден кийин краска чачып чыктым. Андан кийин бул азыр вербеналар асып койдук мунун астына. Лабелияларды. Ал эми бул экинчи этаж, бул биринчи этаж. Жүрүңүздөр. Биринчи этажда эмнелер бар экен. Менин эң алгачкы салынган күнөс канам ушул биз. Церапегия Будда сердечко болуп гүлдөйт. Гүлдү алдында. Эски нанс мраморный, жалбыраанын астылары мондай мрамор сыяктуу болот. Гүлдөйт оранжевый. Бул дагы декоративный гүл. Дисхидия. Бул болсо калезия, ролилер. Калумнея гүлдөдү экен. Калумнея. Камеломкалар. Традисканциялардын түрү. Триколор. Калезия мелколистная.
Бұлда триколор деп қойып, мұл болсы. Бұлар традисканция, зибрина. Мұл болсы жанағы терапегияның баригатный сорты. Бұл жаңа алдырған сорттырман бұлардағы. Бұл жақта роули варигатный. Окей, соның болып өсуде. Видео біз бұл жағыле жарым саат бұл кеттір. Ұзағып кетті тоқшайды. Бірақ бір видеоға батырғанға әрекет қылам. Бір саат бұл, бір сааттан ашық болса дағы. Себебі бөліп тартқанға менде уақыт жоқ. Камнеломка варигатная. Бұл камнеломка простой. Ровлинен. Жөнекөй сорты. Бұл круглый сорты. Синдапсус. Бұл жақта бегонияларым. Соления. Бұл жаңа ешіктің астында құрауды гүлдіп тұрған крупный олғондың дағы. Башқасы шансон. Бегониялар да ғай-ғай төгіліп күлдейді. Ахименес. Бегонияны вечно цветущий махровый сорттору ақ менен қызылды бір едешке отырғыз қойғымын композиция қылып. Мұны дағы қорауға шығарса болып салқын жерге. Бұл крупный сорты. Бұл дағы жаңы сорттығы бұлттыры жылдары Украинадан алынған сорттыр. Русселе. Ескен антус твистер. Кучерябы. Ескінан тұстындағы бізде 5-6 сорттар. Мәке бегониялар осы бары чоң едіштерге қоторылып, көрілер күлді алдында. Астында осы декоративный бегониялар бұл жақта анпеліне. Бегонияларыз анпеліне сорттығы. Бұлардында геврелерін четтері құйқаланға ансып тұрат байқасаңыздар. Гевр күгілдері көпчілігін өзіп тазылап шықтым. Себебі кешегі профилактикадан кейін гүлдер мұндай болып жалбырақтарын құйқалайды. Оларды тазалап алып жүреміз. Профилактика сөзсіз керек гүлдергі. Бұл ампеліні сорттығы. Тағы башқа сорттыр. Бұл ақ. Ай-ай, чоң едіште отырады мұл ампеліне сорты ұстағы. Бұтақтары да ай-ай көп. Оның бары гүлдесі ай-ай қоғыстық болады. Асыреме. Боливийска. Элатиордың сорттору. Альтернатера. Бұл да гүлдөбесе дағы жалбыраның қоғыздықтары бар. Бұл жақта осы. Әке, әмпенней, поливейскалар. Бұл жақта функцияларым өсіп кетті. Бұлар да қырықып, абреска қылып, жаң күнесқанаға шығарып елішіңіз керек. Әмпесе, бұл жақта үстінде асылғандар астына көлік қойғылып, астыңғылар ұзарып кетуді. Бұл жақта абатулиондың варигатный сорттары.
Абытылен карликовый сорты. Абытыленнын сары өңдөрү бар. Бул жак уже Красандра. Красандраларга жеттик. Красандра. Жолтуу бар Красандранын. Сарысы. Бул оранжевый. Эң жөнөкөй сонун өсүүчү гүл. Анан мындай розовый бар. Анан мындай варигатный бар. Азыр варигатный менен розовыйдан жок калды сатууга. Оранжевыйлардан бар, сарыдан бар, кызылдан бар. Абытылендин дагы бир варигатный сорту. Анан негизги абытылендор дагы аркы бетте дагы бар, аларды азыр көргөзөм. Бул жакта золотая рыбка немантантус. Мон метросидерас варигатный. Бул жерде диплодениялар. Быйыл гүлдөйт уже. Идиши чоңоюп калган. Бул жерде клеродендрум томсана. Жана сыртта гүлдөп тургандын көчөттөрү чоңоюп калган. Кээ бирөөлөрүн алды, көчөттөрү мондай болуп түйүп калыптыр гүлдөйм деп агарып. Мынакей булар уже 5-6 ай болуп калгандар. Стефанотис мадагаскарский жасмин варигатный сорту. Гепацирта золотая рыбканын оранжевый кызылы. Көрүнөт экен. Рыбка болот буларда. Кодиум тамара. Кодиумдар бар. Фикустар бар. Фикус альба, аретоза. Олар. Фикус треугольный болгону. Треугулярис деп коет. Псевдорантемум. Плюш. Хидера. Агланема варигатныйлар. Синдапсус тайский сорттору бар, анан жөнөкөйлөрү бар. Мындай аспарагустар бар. Летушая мышь пацифлора. Бул дагы гүлдөйм деп түйүп калыптыр мынакей. Пацифлора, летушая мышь, варигатный. Жалбыраган өзү да кооз. Эскинанс жар птица гүлдөө алдында. Мунун да көчөттөрү бар. Астында болсо декоративный гүлдөр. Фикустар бар. Фация, филодендрон, ктенанта түрү көп бул жакта дагы. Шефлера, агланема, дифенбахия, ктенанта, замиоколькас. А бул жагында болсо невеста, кампанула, жених и невеста түрү көп. Булардагы сатка бар махрой сорттору. Булардын да мындай гүлдөп бүткөндөрүн тазалап жүрүү керек. Булар да бир аз дары чачкандан кийин кээрки гүлдөрүн кургатты. Аларды тазалап көзгө көрүнгөндөрүн тазалап жүрсө башка жагынан жаңылап гүлдөй берет. Кампануланындагы 6-7 түрү бар бизде. Бул жакта абытылен жана күн обрезка кылып черенковать эткенбиз. Черенковать эткенден кийин мына капталдарынан жаңы бутактар чыгып гүлдөө алдында кышнөө болуп. Мынакей баягы видеодо оранжевый гүлдөй элек болчу. Оранжевый дагы сонун өңү. Мынакей.
артында сарылары гүлдөдү. Бул жакта дагы фуксияларым. Плектранс варигатный. Замия кулькасында 4-5 түр бар. Наки. Зензи. Чёрный доллар. Анан простой доллар. Варигатный бар. Варигатный дан азырынча сатка жок. Филодендрон кобра. Псевдерантема. Эки түр бар. Альтернатер. Резина. Септик. Замия кулькастын варигатные. Окей. Варигатные. Дуазырын часатыка жок. Өзіме араң алып қалдым. Ашық часатылды. Жасмин. Жасминден дағы 2-3 түрі бар. Якобиния. Дуранта варигатный. Граптофилм. Граптофилм. Плектрантус, булкодиум. Кодиум дунда 5-6 түрі бар. Еші қылса, гүлдін түрі көп. Фикустын түрлері арғандай түрі бар. Сөйкө гүлді қараңыздарчы. Фуксияларыз. Қандай қоғыстық. Нол болса, ұрық түйіп қалып тұр. Опа.